Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – бала және жастар құқығы. Бүгінгі сабақта коммуникативтік жағдаятқа сай тиісті сөздер мен фразаларды таңдай отырып, орта көлемді монолог дайындайсыз. Мәтіннен салалас құрмалас сөйлемнің түрлерін анықтайсыз. Ендеше, оқушылар, келесі ақпаратқа назар аударайық. Монолог. Монолог сөз өнерінде кейіпкердің ішкі жай-күйін, толғаныс тебіренісін бейнелеу мақсатында қолданылатын тәсіл. Монологтың өзіне тән синтаксистік құрылым, лексикалық бірліктерді таңдап жұмсау, біршама жинақы пікір сияқты өзгешеліктері болады. Бұл аталған белгілер сөйлеу немесе жазу жанрларына қарай көркем монолог, шешендік сөз, тұрмыстағы әңгіме, тағы басқаларда көрініс береді. Ерекшеліктері. Өзіне тән құрылым ерекшеліктері болады. Ішкі толғанысы мен тебіренісін сөзбен жеткізуі. Өзімен өзі сырласу сипатында жасалады. Оған тыңдаушының жауап қайыру міндетті емес. Ойды жеткізу барысында сөз оралымдары қолданылады. Монолог дайындау жолдары. Монологтың мақсатын анықтау, тілдік оралымдарды қолдану, афоризмдерге ұлылардың сөздеріне түсініктеме беру. Оқушылар, ақпарат түсінікті болса, тапсырма орындап көрейік. Бірінші тапсырма. Берілген монолог пен бала құқығын сәйкестендіріңіз. Монологты бірге оқиық. Атымды айта бастасам, тілім таңдайыма жабысып қалғандай болады да тұрады. Адамның атының сүйкімді болуы да зор бақыт па деймін. Мәселен, Мұрат, Болат, Ербол, Бақыт деген аттарды алып қараңдаршы. Айтуға да ақшам, естір құлаққа да жағымды. Әрі мағына жағынан да қазақ тілінен сабақ беретін Майханова тәтейші айтқанда, бұлар жоғары идеялы есімдер. Мұндайлар өз атын кәдімгідей мақтаныш көріп, біреумен таныса қалса, мәнерлеп, көтеріңкі дауыспен айтады. Ал енді айтуға да, естуге де қолайсыз есімдер бар. Өзге түгіл өзіңе де ұнамайдақ. Әттең қолдан келсе, табанда өзгертіп, әдемі аттардың бірін емденіп алар едің. Сегізінші бап. Баланың денсаулық сақтауға құқығы. Тоғызыншы бап. Баланың даралық ерекшелікке және оны сақтауға құқығы. Он үшінші бап. Баланың мүліктік құқықтары. Оқушылар, монологты жауабымен сәйкестендіріп көріңіздер. Тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Жауаптарыңыз дайын ба? Ендеше, біздегі нұсқаға назар аударыңыздар. Жауабы 9-шы бап. Баланың даралық ерекшелікке және оны сақтауға құқығы. 9-шы бап. Баланың даралық ерекшелікке және оны сақтауға құқығы. Әрбір бала туғаннан кейін Қазақстан Республикасының заңдарына сәйкес тіркелуге тиіс. Туған кезінен бастап оның аты, әкесінің аты мен тегі, ұлты және азаматтығы болуына құқығы бар. Оқушылар, сіздер де дұрыс жауап бердіңіздер деп ойлаймын. Ендеше, келесі тапсырманы орындап көрейік. Екінші тапсырма. Бала құқықтары мен міндеттерін жіктеп жазыңыз. Берілген бағандарға баланың неге құқылы екенін, неге міндетті екенін жазыңыздар. Тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Сіздерге сәттілік тілеймін.
Оқушылар, жауаптарыңыз дайын ба? Ендеше экранға назар аударыңыздар. Бала неге құқылы? Бала өз отбасында ата-анасымен өмір сүруге, тынығуға және мәдени демалуға, өз ойын, пікірін еркін жеткізуге, қалаған спорт түрімен шұғылдануға, денсаулығын сақтауға, емделуге, ешкімнен қатыгездік көрмеуге, балалар құқығы туралы заңның орындалуын талап етуге құқылы. Бала неге міндетті? Бала білім алуға, тәртіп сақтауға, үлкендерді сыйлауға, өзінен кішілерге қамқорлық көрсетуге, ана тілін құрметтеуге, әрдайым таза ұқыпты жүруге, қоғамдық тәртіпті бұзбауға міндетті. Оқушылар, сіздердің де жауаптарыңыз дұрыс болғанына сенімдімін. Ендеше келесі тапсырма көшейік. Үшінші тапсырма. Берілген үзінділерден монологты анықтаңыз. Бірге оқып көрейік. Сәбидің шіретіп дүние есігін ашқан сәтінен бастап, оның өмірін, денсаулығын, тыныштығын қорғайтын заң бар. Бұл заң 1959 жылы қабылданған бала құқығы декларациясы. Және осы декларациядан кейін 61 ел қол қойып, 1989 жылы 20 қарашада қабылданған балалар құқығы туралы конвенция. Қазір бұған 191 мемлекет кірген. Конвенция арнаулы мәселелер жөніндегі келісім шарт. Осы конвенция негізінде 2002 жылы тамызда Қазақстанда балалар құқығы туралы заң қабылданды. Екінші мәтін. Менің жастық шағымның тағы бір күні зулап өте шықты. Мен осы балалық шағымда қала берсем ғой шіркін. Мәңгілік адам жоқ. Мен не істей аламын? Өмірдің заңы осылай. Оқушылар, тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын болса, экранға назар аударыңыздар. Екінші мәтін дұрыс жауабы. Яғни монолог, менің жастық шағымның тағы бір күні зулап өте шықты. Мен осы балалық шағымда қала берсем ғой шіркін. Мәңгілік адам жоқ. Мен не істей аламын? Өмірдің заңы осылай. Осы дұрыс жауабы болатын. Оқушылар, сіздердің де жауаптарыңыз дұрыс болғанына сенімдімін. Ендеше келесі тапсырманы орындап көрейік. Төртінші тапсырма. Қазақстан жастарының құқығы туралы монолог жазыңыз. Мәтінде афоризмдерге, ұлылардың сөздеріне түсініктеме беріңіз. Риторикалық сұрақтарды қолданыңыз. Тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Сіздерге сәттілік тілеймін. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын ба? Ендеше, біздегі жауап нұсқасына назар аударып, өз жауаптарыңызды салыстырып көріңіздер. Жауабы. Менің құқығым қалай қорғалады? Менің құқығымды қорғайтын менің елім бар, ата заңым бар. Сондықтан мен елімнің ертеңгі еркін ойлы тұлғасымын. Мен басқа елдерге сапар шегетін болсам, мені елшілер қорғамай ма? Бала бол, басқа бол, бәріне заң біреу ақ деп, Жүсіп Баласағұн айтқандай, адам құқығы бала құқығынан басталады емес пе? Мысалы, бүкіл әлемді дүрбелеңге түсірген пандемия кезінде, жер-жерде білім алып жатқан жастарымызды еліміз арнайы ұшақ жібере отырып, елге қайта оралуына жәрдемдесті.
Соның арқасында жастарымыз әлемдік дерттің өршіп жатқан жерлерінде қалып қоймай, аман-есен туған жеріне табан тіреді. Бұл қазақ елінің жарқын келбетінің көрінісі. Міне, осы сәтте мен жастарымызды қорғайтын, денсаулығына алаңдайтын туған елі, тірегі бар екенін сезіндім. Осындай қамқор елдің жастарының бейбітшілік, қадір-қасиет, еркіндік, теңдік және ынтымақтастық рухында тәрбиеленіп жатқаны мені қатты қуантады. Мен өз құқығымды білемін. Мен еркінмін. Мен еркін елдің бақытты ұланымын. Оқушылар, міне біз орта көлемді монолог дайындадық. Монологты дайындау барысында афоризмдерге, ұлылардың сөздеріне түсініктеме беруде риторикалық сұрақтарды қолдандық. Жарайсыздар, олай болса, сабағымыздың екінші мақсатына сәйкес, келесі ақпаратты еске түсіріп көрейік. Салалас құрмалас сөйлемнің түрлері. Салалас құрмалас сөйлемдер ыңғайлас салалас, қарсылықты салалас, себеп салдар салалас, кезекте салалас, талғаулы салалас, түсіндірмелі салалас болып бөлінеді. Енді әрқайсының анықтамасына тоқталып көрейік. Ыңғайлас салалас бір-біріне жақын болған оқиғаларды білдіреді. Қарсылықты салалас жай сөйлемдердің мағыналары бір-біріне қарама-қарсы болып келеді. Себеп салдар салалас жай сөйлемдердің бірі екіншісінің себебін білдіреді. Кезектес салалас іс-қимылдың кезектесіп келетінін білдіреді. Талғаулы салалас жай сөйлемдерде айтылатын іс-әрекеттің біреуі ғана орындалады. Түсіндірмелі салалас соңғы сөйлемі алдыңғы сөйлемнің мағынасын түсіндіріп тұрады. Оқушылар, грамматикалық тақырыпты еске түсіріп алдық. Ақпараттар түсінікті болған болса, келесі тапсырманы орындап көрейік. Бесінші тапсырма. Мәтінден салалас құрмалас сөйлемнің түрлерін анықтаңыз. Мәтінді бірге оқып көрейік. Мен 18 жасқа толмаған әрбір адамды бала деп санау шарт дегенмен толық келсемін. Біріншіден, балалар құқығы туралы заңның бірінші бабында 18 жасқа толмаған жеткіншек бала деп саналады, делінген. Екіншіден, бала 18 жасқа дейін қамқорлық пен қорғауды қажет етеді. Өйткені, кәмелетке толмаған бала қоғамда өздігінше өмір сүруге толық дайын емес. Оқушылар, тапсырманы орындауға сіздерге уақыт беріледі. Сіздерге сәттілік тілеймін. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын ба? Ендеше, біздегі жауап нұсқасына назар аударып, жауаптарыңызды бірге тексеріп көрейік. Бұл жерде салалас құрмалас сөйлем, соңғы сөйлем. Екіншіден, бала 18 жасқа дейін қамқорлық пен қорғауды қажет етеді. Өйткені, кәмелетке толмаған бала қоғамда өздігінше өмір сүруге толық дайын емес. Бұл себеп салдар салалас құрмалас сөйлем. Себебі өйткені деген жалғаулық шылаумен байланысып тұр. Оқушылар, сіздердің де жауаптарыңыз дұрыс болғанына сенімдімін. Ендеше, бүгінгі сабақта не үйрендік? Соған назар аударып, сабағымызды қорытындылайық. Бүгін коммуникативтік жағдаятқа сай тиісті сөздер мен фразаларды таңдай отырып, орта көлемді монолог дайындадыңыз. Мәтіннен салалас құрмалас сөйлемнің түрлерін анықтадыңыз. Олай болса оқушылар, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Thank you.
Здравствуйте! Мы начинаем изучение раздела «Реальность и фантазия». Тема урока «Нравственные проблемы» в повести Чингиза Айтматова «Белый пароход». Сегодня на уроке вы рассмотрите нравственные проблемы, поднятые Айтматовым в повести «Белый пароход». Извлечете и синтезируйте информацию, сделайте выводы на основе полученных сведений, выражая собственное мнение. Используйте простые и сложные предложения, соответствующие ситуации устного или письменного общения. Ребята, предлагаю начать наш урок с эпиграфа. Чингиз Айтматов говорил: «Детская совесть в человеке, как зародыш в зерне. Без зародыша зерно не прорастает». Ответьте на вопросы. Что вы вкладываете в понятие «человек»? Что нужно, чтобы быть человеком? Ваши ответы могут быть такими. Чтобы быть человеком, на мой взгляд, надо быть воспитанным, культурным, образованным, беречь природу, не нарушать ее правила. А самое главное – иметь доброе сердце и добрые помыслы. Ознакомьтесь со вступительной статьей к уроку. Поводом для написания повести «Белый пароход» стала поездка писателя на Иссык-Куль, где на лесном кордоне он встретил водителя грузовика, который и рассказал ему о двух зашедших сюда моралах. «Одного из них убили, а другой ушел, и, видно, никогда не вернется», — сказал он с легкой грустью. «Я хотел написать о том, что видел, как я еду, встречаю грузовики и разговариваю со стариком. Хотел описать, как был расстроен старик смертью морала. Именно в этой местности жило племя Бугу, которое почитало морала как священное животное. Но когда я начал писать, я почувствовал, что за этим эпизодом скрывается нечто более важное». Ребята, выберите из статьи понравившуюся вам цитату и заполните двухчастный дневник. Ваши ответы могут быть такими. Цитата. «Одного из них убили, а другой ушел, и, видно, никогда не вернется». Комментарии. Поступок говорит о жестокости человека, о его небрежном отношении к природе. Животные никогда не вернутся туда, где им причинили зло. И в этом ответ – реакция природы на варварство человека. Главный герой – мальчик-сирота, 7 лет, который живет на заповедном кордоне на берегу озера Иссык-Куль. Егерю Ураскулу и его жене Бикей, родной тетке мальчика, он не интересен. Единственный человек, которому не безразлична его судьба – дед Момон. У мальчика немного радости в жизни. Ему не с кем поговорить. Свои мысли он доверяет неодушевленным предметам – камням в округе, биноклю, школьному портфелю. Мальчик решил, что его отец, пропавший много лет назад, служит матросом на красивом белом пароходе, показывающемся время от времени на волнах озера. Мальчик представляет, что превращается в рыбу и плывет навстречу белому пароходу. Тема «Добра и зла» – центральная тема в творчестве Чингиза Айтматова, с именем которого вы хорошо знакомы. «Белый пароход» – трагическая повесть о детстве, разрушенном жестокостью взрослых. Айтматов поднимает в ней нравственные проблемы. Ребята, составьте ассоциативный куст по теме «Нравственность» из 7-8 слов или словосочетаний, выраженных именами существительными, именами прилагательными. Ваши ответы могут быть такими. Нравственность – это честность, порядочность, доброе сердце, справедливость, воспитанность, доброе имя, бескорыстие, гуманность. А так дается определение слову «нравственность» в толковом словаре Ожегова. Нравственность – внутренние духовные качества, которыми руководствуется человек, этические нормы, правила поведения, определяемые этими качествами. Основное понятие нравственности – добро, главное противоречие – зло. Прослушайте отрывок из повести и охарактеризуйте образ деда Момуна, заполнив двухчастный дневник. Старика Момуна, которого многомудрые люди прозвали расторопным Момуном, знали все в округе. И он знал всех.
Прозвище такое Мамун заслужил неизменной приветливостью ко всем, кого он хоть мало-мальски знал, своей готовностью всегда что-то сделать для любого, любому услужить. И однако усердие его никем не ценилось, как не ценилось бы золото, если бы вдруг его стали раздавать бесплатно. Никто не относился к Мамуну с тем уважением, каким пользуются люди его возраста. С ним обходились запросто. Да и наружность Мамуна была вовсе не аксакальская. Ни степенности, ни важности, ни суровости. Нос мягкий, утиный, будто совсем без хряща. Да и ростом небольшой, шустренький. Старичок, как подросток. На что борода и та не удалась. Посмешище одно. На голом подбородке 2-3 волосинки рыжеватые. Вот и вся борода. Ваши ответы могут быть такими. Цитата. «Никто не относился к Мамуну с тем уважением, каким пользуются люди его возраста». Комментарий. «Дед Мамун – самый близкий человек для мальчика. Он совсем не хитрый, наивный, и потому все смеются над ним». В повести, как часто и в жизни, получается так, что лучшие люди бедны, несчастливы, унижены теми, кто имеет власть и силу. Ребята, спрогнозируйте отношения окружающих, если бы дед Мамун обладал более жестким характером. Ваши прогнозы могут быть такими. Я думаю, что тогда Мамуна уважали бы и чтили, как полагается чтить аксакала. Ребята, прочитайте хрестоматию первую, вторую, третью части повести и вступите в диалог с автором. Ваши ответы могут быть такими. Вопрос. Почему старик Мамун, этот смиренный, тихий человек, не обидевший за всю свою жизнь и мухи, вдруг осмелился перечить у раскола? Предположение учащихся. Старик очень переживал из-за того, что он вовремя не забрал мальчика из школы. Он очень любил внука, жалел его и был родной душой для ребенка. Второй вопрос. Что означает высказывание, адресованное мальчику? «Ты отверг то, с чем не мирилась твоя детская душа». Предположение учащихся. Детская душа мальчика полна добра и чистых помыслов. Весь маленький мирок представления о жизни рушится, когда дед убивает морала. У мальчика не было поддержки в лице родителей. Он не выдержал суровой действительности. Почему Ураскул, знавший о любви Мамуна к сказкам о рогатой матери оленихе, составил план, который разбил сердце старику? Предположение учащихся. Ураскул обижен на свою судьбу. Бог не дал ему собственного сына своей крови. Жалость к себе и злоба кипят в его сердце. Поэтому он хочет, чтобы страдали все. Ребята, спрогнозируйте действия героев и сюжет повести при реализации желания мальчика, заполнив двухчастный дневник. Ваши ответы могут быть такими. Цитата. «Он заснул тревожным сном и, засыпая, умолял рогатую мать олениху принести березовый бишик для Ураскула и тетки Бикей. Пусть у них будут дети». Прогноз учащихся. Сердце у Ураскула смягчится, и он перестанет издеваться над домочадцами. Тетка Бикей перестанет страдать и плакать. Это благотворно скажется на отношениях с окружающими людьми и с окружающей средой. Не произойдет убийство святого для киргизов морала. На этапе рефлексии я предлагаю вам отметить два момента, которые вам понравились, и оставить одно пожелание. Ваши ответы могут быть такими. Что мне понравилось? Я смогла выяснить взаимоотношения героев, сформулировать нравственные проблемы в повести. Я испытала жалость к сироте. Пронзительная повесть тронула меня. Пожелание.
посмотреть фильм «Белый пароход». Ребята, наш урок подошел к концу. Сегодня вы рассмотрели нравственные проблемы, поднятые Айтматовым в повести «Белый пароход». Извлекли и синтезировали информацию, использовали простые и сложные предложения. Уверена, что урок пошел вам на пользу. До встречи на следующем уроке. Сәлеметсіздер ме, оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – арифметикалық және геометриялық прогрессиялар. Бүгінгі сабақта арифметикалық және геометриялық прогрессияларға байланысты есептер шығаруды үйренесіз. Алдыменен оқушылар экранға назар аударып, екі сурет бойынша келесі сұрақтарға жауап беріңіздер. Ал енді экранға қарап, жауаптарыңызды тексеріңіздер. Бірінші, бұл тізбектерді сан түрінде жазыңыз. Бірінші, 2, 4, 6, 8, 10. Екінші тізбекте, 2, 4, 8, 16, 32, 64. Келесі сұрақ, бұл тізбектер несімен ерекшеленеді? Бірінші тізбекте әрбір келесі мүше екіге артады. Екінші тізбекте әрбір келесі мүше екі есеге артады. Келесі сұрақ, әрбір тізбек қалай аталады? Бірінші тізбек бойынша, яғни екіге артып отырғандықтан тұрақты сан, яғни ол арифметикалық прогрессия. Екінші тізбекте екі есеге артып отырғандықтан бұл бізде геометриялық прогрессия. Келесі сұрағымыз АН формуласын құрыңыз. Тізбек бойынша бірінші мүше екіге тең, айырым екіге тең, онда АН тең екі НГ. Екінші тізбек бойынша бірінші мүшесі екіге тең, еселігі екіге тең, АН-шы мүшесінің формуласы 2-нің N дәрежесі. Сұраққа дұрыс жауап берді деп ойлаймын. Енді оқушылар бірге бірнеше тапсырма орындайық. Егер теңдеу арифметикалық прогрессия құрайтын болса, онда теңдеуді шешіңіз. Теңдеу келесі түрде берілген. Құрамындағы әрқайсы арифметикалық прогрессия болғандықтан тізбектерді келесідей анықтайық. Яғни, әрбір жақша келесі мүшелерді берсін. Яғни, бұндағы бізде x қосылған 157-іміз АН мүшесі болсын, ал барлығының қосындысы 3200-іміз ол СН болып табылады. Енді біз арифметикалық прогрессияның АН және СН формуласын пайдалану үшін бізге айырым қажет. Ол үшін алдымен айырымды есептейік. Яғни, арифметикалық прогрессия болғандықтан ол екінші тұрған мүшеден бірінші тұрған мүшені азайтамыз. Сонда D тең X қосылған 5 азайтылған X қосылған 1 тең X қосылған 5 жақшаны ашамыз. Азайтылған X азайтылған 1 тең X пен X жойылады. 5-тен 1-ді аламыз, 4 болды. Енді берілген бойынша формула арқылы келесіні анықтаймыз. Яғни, АН мүшесінің формуласы, келесі СН мүшесінің, яғни формуласы бұл алғашқы N мүшесінің қосындысының формуласы. Одан біз енді әрғайсын орын тәртібімен жазайық. Сонда, А бірінші мүше ол X қосылған 1, қосылған N азайтылған 1, көбейтілген D бізде 4-ке тең. Тең, АН мүшесі ол X қосылған 157-ге. Екінші қатардағы теңдеуде А1 деген X қосылған 1 қосу,
АН дегеніміз X қосылған 157 бөлінген 2 көбейтілген N тең SN дегеніміз 3200. Міні теңдеуді құрдық. Енді шығарайық балалар. Сонда бізде N азайтылған 1 көбейтілген 4, X қосылған 157, ал X қосылған 1 теңдіктің оң жақ бетіне алмасады. Сонда азайту X азайтылған 1. Екінші қатардағы теңдеуде X-ка X-ті қосамыз 2X болады, 1-ге 157-ні қосамыз 158 болады, көбейтеміз N-ға тең 3200-ді 2-ге көбейтеміз 6400 болды. Келесі жүйе ішінде бірінші теңдеуде бізде X пен X жойылады. 157-ден 1-ді азайтамыз 156, оны 4-ке бөлеміз 39 шықты. Екінші қатарда сол күйі қалды. Келесі бізде бірінші теңдеуден N-ді табайық. Яғни N тең 40 болды. Екінші қатарда енді біз N-нің орнына алмастырамыз. Сонда 2X қосылған 158, N-нің орнына 40-ты қоямыз. 6400-ді 40-қа бөлеміз, 160 шықты. Сонда жүйе ішінде N 40, X 1 шықты. Міні теңдеуді шығардық. Яғни теңдеудің шешімі 1. Келесі тапсырма. АН арифметикалық прогрессиясындағы келесі қосындының мәнін табыңыз дейді. Есептеу жүргізейік. Бұл жерде алдыңғы 3 мүшенің қосындысы балалар бізде қысқаша көбейту формуласын береді. Оны келесідей жаза аламыз. Яғни А7-ші мүшесі қосылған А5-ші мүшесінің квадраты. Азайтылған келесі жақша сол қалпында қалады. Келесі біз А7-ші мүше мен А5-ші, А8, А4-ші мүшелерді А1 мен Д арқылы өрнектейік. Сонда келесіні аламыз. Бірінші жақшада А7 дегеніміз ол А1 қосылған 6-ді қосу, А5 дегеніміз А1 қосылған 4-ді. Осы қосындының квадраты. Азайтылған А8 дегеніміз А1 қосылған 7-ді, қосу А4 дегеніміз А1 қосылған 3-ді. Осының қосындысының квадраты. Енді ықшамдайық. Сонда 2А1 қосылған 6-ға 4-ті қоссақ 10-ді. Оның квадраты. Азайтылған келесіде А1-ге А1-ді қосамыз 2А1, қосу 7-ге 3-ті қосамыз 10-ді. 2 қосылғыштың қосындысының квадраты. Бұл тең 0-ге, себебі 2 өрнекті қарасақ, қарама-қарсы болып тұр. Яғни есептің жауабы 0. Келесі тапсырма. Арифметикалық прогрессияның алғашқы 4 мүшесінің қосындысы 40-қа тең, соңғы 4 мүшесінің қосындысы 104-ке тең. Ал осы прогрессияның барлық мүшелерінің қосындысы 216-ға тең. Прогрессияда қанша мүше бар? Берілуі бойынша келесі жүйені жазайық. Яғни алғашқы 4 мүшенің қосындысы 40, соңғы 4 мүшенің қосындысы 104. Осы жүйені енді біріне бірін қосатын болсақ, онда келесіні аламыз. Яғни А1 қосылған АН қосу, А2 қосылған АН азайтылған 1 қосылған, А3 қосу АН азайтылған 2 қосу, А4 қосылған АН азайтылған 3, бұл 40-қа 104-ті қосатын болсақ 144. Енді осындағы әрбір қосылғыш келесіні береді. Яғни 4 көбейтілген А1 қосылған АН тең 144-ке. Бұдан А1-ші мүше мен АН-ші мүшенің қосындысы 36-ға тең. Біз енді SN-нің формуласын пайдалану арқылы келесі теңдеуді құрамыз. Яғни SN-нің орнында бізде А1 қосылған АН бөлінген 2 көбейтілген N тұр тең 216-ға. Енді осыдан N-ді табайық. А1 қосылған АН дегеніміз біз 36 деп таптық. Орнына алмастырамыз. Сонда 36 бөлінген 2 көбейтілген N тең 216-ға. 36-ны 2-ге бөлеміз 18, көбейтеміз N-ға тең 216. N-ді есептеу үшін 216-ны 18-ге бөлеміз, нәтижесінде 12 шықты.
Яғни берілген прогрессияда бізде 216 болады, оның алғашқы 12 мүшесінің қосындысын қоссақ. Онда есептің жауабы 12. Келесі есеп. Дөңес 4 бұрыштың бұрыштарының шамасы еселігі 2-ге тең шекті геометриялық прогрессияны құрайды. 4 бұрыштың бұрыштарының шамаларын табыңыз дейді. Дөңес 4 бұрыш, біз білеміз, кез келген дөңес 4 бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 360-қа тең. Яғни берілген бұрыштарды өзіміз нөмірлесек, онда келесідей жазайық. Яғни бірінші бұрышты B1, екінші бұрышты B2, үшінші бұрышты B3, төртінші бұрышты B4 деп өзіміз есептейік. Ал еселігі 2-ге тең. Онда келесі теңдеуді аламыз. Яғни әрбір бұрыштың қосындысының барлығы 360-қа тең. Демек, бұны енді біз геометриялық прогрессияның мүшелерімен алмастырайық. Сонда B1 қосылған 2B1 қосу 4B1 қосу 8B1 тең 360 градусқа. Барлығын біріктіретін болсақ, онда 15B1 тең 360 градус шықты. B1-ді табатын болсақ, 24 градусқа тең. Енді дөңес 4 бұрыштың әрбір бұрышын табайық. Демек, осындағы B1 дегеніміз ол бірінші бұрыш. Ал екінші бұрыш ол тең 2^24 градусқа, тең 48-ге. Үшінші бұрышты табу үшін 24-ті 4^24 96 градус шығады. Төртінші бұрышты табу үшін 24-ті 8^24 192 градус шықты. Осының барлығы бізде геометриялық прогрессияны құрайды. Есептің жауабы 24 градус, 48 градус, 96 градус, 192 градус. Тапсырма. Үш сан геометриялық прогрессияны құрайды. Егер ортаңғы мүшесін 2 еселесек, онда арифметикалық прогрессия шығады. Прогрессияның еселігін анықтаңыз. Шарт бойынша ыңғайлысы кесте құрайық. Геометриялық прогрессия бойынша, яғни B1, B1 көбейтілген Q, B1 көбейтілген Q квадрат, яғни үш санымыз. Егер осының екінші санын біз 2 еселесек, онда арифметикалық прогрессияны құрап тұр екен. Онда келесідей жазамыз. Біріншісі B1, екіншісі 2^2 B1 көбейтілген Q, үшінші санымыз B1 көбейтілген Q-дің квадраты. Осы кестені пайдаланып, арифметикалық прогрессияның сипаттамалық қасиеті бойынша келесіні аламыз. Яғни, прогрессияның екінші мүшесі көшілес мүшелерінің қосындысының жартысына тең. Яғни 2^2 B1 көбейтілген Q тең B1 қосылған B1 көбейтілген Q-дің квадраты бөлінген 2. Есептеуді жүргізейік. Онда 2-ні 2B1 Q-ға көбейтеміз. Сонда 4B1 Q тең B1 көбейтілген 1 қосылған Q квадрат. Мұнда B1 ортақ көбейткіш ретінде жақша сыртына шығарылған. Арғарай біз барлығын B1-ге бөлейік. Сонда біз келесін аламыз. 1 қосылған Q-дың квадраты тең 4 Q. Q квадрат азайтылған 4 Q қосылған 1 тең 0-ге. Квадрат теңдеу алдық. Бұны біз есептеу жүргізу арқылы түбірлерін табады екеміз. Яғни дискриминант тең 16 азайтылған 4 тең 12-ге. Q бірінші, екінші тең 4 плюс минус. Түбір астында 12-ден 2 шығады, түбір астында 3 қалады. Бөлінген 2 тең. Алымында 4 плюс минус 2 түбір асты 3-ден 2-ні жақша сыртына шығарайық. Сонда 2^2 2 плюс минус түбір астында 3 бөлінген 2. Алымындағы 2 мен бөліміндегі 2 жойылады. Нәтижесінде 2 плюс минус түбір астында 3 қалды. Міне бізге еселік табу керек болатын. Еселігіміз 2 мән шықты. Бірінші мәні 2 қосылған түбір асты 3, екінші мәні 2 азайтылған түбір асты 3. Жауабы 2 плюс минус түбір асты 3-ке тең. Оқушылар, бүгінгі сабақта арифметикалық және геометриялық прогрессияларды есептеулер жүргізу арқылы меңгердік. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!
Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстанның ішкі суларының геосаяси проблемалары. Оқушылар, сіздер бүгінгі сабақта Каспий теңізінің мысалына Қазақстандағы су ресурстарының геосаяси проблемаларын қарастырып, шешу жолдарын ұсынуды үйренесіздер. Еліміздің трансшекаралық өзендерін жіктейсіздер. Оқушылар, енді бүгінгі сабағымыздың мақсатына жету үшін судың жалпы қандай геосаяси мәні бар, трансшекаралық өзендерге қандай өзендер жатады жалпы, сонымен бірге трансшекаралық су нысандары бойынша Қазақстанның халықаралық ынтымақтастығының қандай маңыздылығы бар, және қандай ел аумағына қандай кедергілер бар, және оларды қалай шешуге болады, осы сұрақтарға жауап іздейтін болсақ, бүгінгі сабақтың мақсатына жетеміз. Енді сабақ мақсатына жету үшін ең басты бірінші тоқталатынымыз су ресурстарының геосаяси мәніне тоқталып кетейік. Су ресурстарының геосаяси мәні келесі сатылар бойынша анықталады екен. Яғни бірінші қамтамасыз ету бойынша маңыздылығы анықталады, сонымен бірге су ресурстарын орналастыруда және қорғаныс ретінде маңызды рөл атқарады, сонымен бірге мемлекет аумағын, яғни экономикалық дамытуда және көлік қатынастары ретінде геосаяси үлкен рөл атқарады екен. Енді осы берілген тізімнің ішінен біз қамтамасыз етуге тоқтала кетейік. Су ресурстарымен қамтамасыз етілу, яғни мына берілген нысандар бойынша мысал ретінде қарастырып отырмын мен. Яғни бұл жерде су нысандарын бірінші кезекте ауыл шаруашылығында, яғни егістік алқаптарды сумен қамтамасыз етуде маңызды рөл атқарады. Және сонымен бірге біз одан электр энергиясын өндіреміз, ол да өнеркәсіпте үлкен аса маңызға ие. Сонымен бірге өндірісті және қалаларды сумен қамтамасыз етуде қолданылады, және өнеркәсіптердің ішінде, мысалы, химия өнеркәсібінде дәрі-дәрмек өндіруде және ауыл шаруашылық тыңайтқыштарын өндіруде су ресурстарын пайдаланамыз. Оқушылар, енді келесі сатыларды қарастыратын болсақ, орналастыру бойынша су жолдары бойлай көбінесе елді мекендер орналасады. Мысалы, халыққа ең қажетті су ресурсы болғандықтан халық өзенге жақын, суға жақын орналасқанды қалайды. Сондықтан, мысалы, оңтүстік Қазақстанда Сырдария өзенін мысалға алатын болсақ, оның екі жағын бойлай көптеген елді мекендер, ауылдар және ірі аудан орталықтары орналасқан. Яғни бұл жерде суға жақын орналасу арқылы ол аумақтарда экономикалық аудандар бірте-бірте қалыптасып дами түседі екен. Оқушылар, сонымен бірге қорғаныс ретінде ішкі су ресурстары ел қорғанысына нағыз тосқауыл қызметін атқарады. Және экономикалық даму бойынша мемлекет дамуының стратегиялық маңыздылығын атқарады. Мысалы, Норвегия мемлекетін алатын болсақ, Норвегия мемлекетінің электр энергиясының 90% су ресурстарын қолдану арқылы жүзеге асырылады. Яғни бұл мемлекеттің экономикалық дамуында су ресурстары аса маңызды рөл атқарады десе қателеспеген боламыз. Және көлік қатынастарында біз өзендер мен каналдарды пайдаланамыз. Мысалы, Қазақстанда Жайық өзені, Ертіс өзені және Іле өзендерінде бізде кеме қатынастар жиі болады. Бұл өз кезегінде сауда байланыстарын дамытуға және сонымен бірге балық шаруашылығын дамытуға өз септігін тигізеді. Ал енді әлемдік деңгейде қарастыратын болсақ, басқа мемлекеттерде немесе үлкен теңіздерде су ресурстары транспорт ретінде кеңінен қолданылады. Енді трансшекаралық өзендерге тоқтала кетейік. Трансшекаралық өзен дегеніміз, яғни бірнеше мемлекеттер аумағы арқылы өтетін өзендер трансшекаралық өзендер деп аталады. Мысалы, экранда көріп отырғандарыңыздай, біз Сырдария өзенін мысал ретінде алып отырмыз. Бұл Қырғызстан мемлекеті, Қырғызстан аумағынан басталып Тәжікстанға, ол арқылы Өзбекстанға және Қазақстан аумақтары арқылы Арал теңізіне жалғасады. Ал енді жалпы трансшекаралық өзендерге ақпарат бере кететін болсақ, соңғы 60 жыл ішінде жер шарында ауыз суды тұтыну 8 есеге үлкейе түскен екен. Бұл, яғни қазіргі әлемде дүниежүзінде 260-тан астам өзен бассейндері жалпы 2 немесе одан көп мемлекеттер аумағында орналасқан. Яғни бұл жалпы өзендердің бірнеше мемлекет аумағында орналасуы, ол өз кезегінде үлкен экологиялық мәселелердің туындауына, геосаяси мәселелердің туындауына, бір мемлекеттің суды көп пайдалануы екінші мемлекетте су тапшылығының туындауына алып келеді. Оқушылар, жалпы Қазақстанда су ресурстарының қоры шектеулі. Біз салыстырмалы түрде қазір Қазақстан, Израиль, Португалия мемлекеттерін салыстырмалы түрде алдық. Яғни
Португалия, Израиль, мемлекеттерінің аумақтары өте шағын болса да, Қазақстанмен салыстырмалы түрде су тапшылығына тәуелділік индексі бойынша Қазақстанмен бірдей деңгейде тұр екен. Яғни ол Қазақстан аумағы үлкен, бірақ сонда да Израиль мен Португалия мемлекеттері сияқты су индексіне бірдей деңгейде тәуелді. Ол, мысалы, трансшекаралық өзендерді ішінде бірнеше мемлекет аумағы арқылы ағып өтетін 8 су бассейнінің ішінде 7 трансшекаралық өзен, сонымен бірге 6 су бассейнін ағып өтетін су іргелес мемлекеттерден келіп құйлады. Бұл, яғни, мысалы, Қазақстан сияқты басқа мемлекеттерді салыстырмалы түрде алатын болсақ, Канада, Ресей мемлекеттерін қарастырған кезде көптеген өзендер Канада мен Ресей аумағы арқылы солтүстік мұзды мұхитқа барып құйылады. Яғни бұл өз кезегінде басқа мемлекет аумағындағы бүкіл су жүйесінің солтүстік мұхитқа баратын жолы осы Канада, Ресей мемлекеттері арқылы жалғасады. Яғни бұл екі мемлекеттің су ресурстарына өте бай екендігін көрсетеді. Оқушылар, енді экранға назар аударайық. Су ресурстарын қамтамасыз етілу бойынша біздің бірнеше, яғни өзен алаптары бойынша салыстырмалы түрде қарастырып көрейік. Мысалы, бұл жерде жергілікті су ресурстары бойынша жалпы судың көлемі берілген, және сонымен қатар трансшекаралық су ресурстары бойынша судың көлемі және жалпы су ресурстарының жиынтық көлемі берілген. Оқушылар, енді мысалы, жергілікті су ресурстары мен трансшекаралық су ресурстарын салыстырмалы түрде алатын болса, Қазақстан аумағындағы жалпы судың 55,7 километр кубы жергілікті су ресурстарын құрайтын болса, 44,7 километр куб су ол трансшекаралық өзендер арқылы Қазақстан аумағына жалғасады екен. Яғни өз кезегінде су ресурстарының жалпы жиынтық қоры 105,5 километр куб. Яғни жартысынан көп, жартысына жуық сулар біз трансшекаралық өзендер арқылы суды пайдаланамыз. Оқушылар, енді экранға назар аударыңыздар. Біз мына берілген карта бойынша Қазақстанда су ресурстарын пайдалану арқылы электр энергиясын қамтамасыз етуге талдау жасап көрейік. Мысалы, Екібастұз Үлбі су электр станциясы арқылы 500 кВт электр энергиясы өндірілсе, Семей Үлбі су электр станцияларында 500 кВт электр энергиясы өндіріледі. Оқушылар, Шығыс Қазақстанға кейбір аудандарына назар аударатын болса, бұл жерде электр энергиясы Ресей арқылы Қазақстан аумақтарын қамтамасыз ететіндігін көреміз. Яғни осы мәселені шешу үшін Екібастұз қосалқы электр станциясы және Өскемен қосалқы электр станциясы және Үлбі су электр станциялары қосалқы станция ретінде салынған. Бұл арқылы экранда көріп отырғандарымыздай электр қуатын көбейтуге болады. Және мына схемаға назар аударатын болсақ, Шығыс Қазақстан арқылы Алматы облысын электр энергиясымен қамтамасыз етуімізге болады. Біз Алматы облысында көп осы уақытқа дейін Қырғызстан мемлекетінің электр энергиясын сатып алып пайдаланып келдік. Осы мәселені шешуде, яғни су ресурстары арқылы электр энергиясын өндіріп, мемлекет аумағында көптеген проблемаларды шешуге болады. Оқушылар, енді Ертіс-Қарағанды каналының орналасу маңыздылығына тоқтала кетейік. Бұл каналдың жалпы ұзындығы 458 шақырымды құрайды. Оның Ертістің суы, яғни Орталық Қазақстанның өнеркәсіп орталықтары мен ауыл шаруашылық аумақтарын сумен қамтамасыз етуге негізделген. Алайда бұл Ертіс-Қарағанды канал арқылы келетін судың жалпы су шығыны 75 метр куб секундта құрайды. Енді ол жерде канал бойында 22 су көтергіш станциялары қойылып, жалпы судың деңгейі 420 метр биіктікке көтеріледі. Оның көтерілу себебі су ағынын жылдамдату, яғни су қанша биіктікке көтеріліп су ағатын болса, ол жылдам, яғни біз көздеген өнеркәсіптерге немесе аумақтарға суды жылдам жеткізуге мүмкіндік береді. Ал енді осы Ертіс-Қарағанды канал арқылы қандай геосаяси мәселелер туындауы мүмкін? Бұл өз кезегінде канал Ертіс суын Орталық Қазақстанға жасанды жолмен алып отырмыз. Ертіс өзенінің суы төмендеп кететін болса, бұл өз кезегінде Орталық Қазақстанның аймақтарында су тапшылығын туындауына себеп болады. Сонымен бірге Ертіс өзені Қытай мемлекеті арқылы Қазақстанға жалғасады. Ол Қазақстаннан Ресейге сол арқылы солтүстік мұзды мұхитқа барып өз суын құяды. Ал енді кейбір кіші шағын өзендері бар, ол Қытай аумағында, толықтай Қытай мемлекеті оны пайдалануда. Ол кейбір Ертістің кішігірім салаларын толықтай Қытай өз мүддесіне пайдалану нәтижесінде Ертіс өзенінің суы біршама төмендеп,
ол геосаяси мәселелерін туындауына себеп болуда. Егер осы мәселені шешіп, Қазақстан, Қытай, Ресей тарапынан ортақ келісімге келетін болса, Қазақстан аумағында үлкен су ресурстарының геосаяси проблемаларын шешуге болатын еді. Оқушылар, енді экранға назар аударыңыздар. Біз жаңа Ертіс қарғаны канал арқылы суды жоспарлауды жалпы көрсеттік. Енді бұл жалпы жоспарланған судың көлемі 2,5 миллиард метр куб су, оның 0,194 миллиард метр куб Павлодар облысына пайдаланылса, 0,135 миллиард метр куб су Ақмола облысына, ал судың негізгі көп бөлігі көріп отырғанымыздай 1,121 миллиард метр куб су ол Қарағанды аумағына пайдаланылады. Енді жалпы әлемдік деңгейде су ресурстарын шешудің геосаяси мәніне тоқтала кетсек, 1992 жылы Финляндияның Хелсинки қаласында өткен конференцияда Хелсинки хаттамасы қабылданған болатын. Бұл хаттаманың негізгі мақсаты, яғни бұл жиынның негізгі мақсаты бүкіл әлем бойынша трансшекаралық өзендерді ортақ мақсатта пайдалану туралы келісім жасалған. Оқушылар, енді үлкен ұласты өзені жалпы Ертіс өзенінің кішігірім саласының бірі, ол Сауыр жотасының солтүстік шығыс беткейінде Мұстау тауының етегінен басталып, кіші ұластыға ол ары қарай Бозайыр құмға сіңеді. Енді гидрологтардың мониторинг жасауы бойынша қазіргі таңда сол кішігірім өзенді Қытай мемлекеті өз мүддесіне толықтай пайдаланып отыр. Бұл өз кезегінде Ертіс өзенінде үлкен геосаяси мәселенің туындауына себеп болды. Оқушылар, енді су ресурстарының геосаяси ерекшелігі бойынша су ресурстарын қорғау, оны сақтау, экологиялық мониторинг жүргізуге мән беретін болсақ, салыстырмалы түрде біз, яғни Ертіс өзенінің Қытай аумағында 150-ге жуық су қадағалау бекеттері бар екен. Ал енді жалпы Шығыс Қазақстан бойынша 800 өзен мен ағынды арналарда небәрі 46 су ішу бекеттері орналасқан. Бұл өте аз, яғни 800-ге жуық өзенде небәрі 46 бекеттің болуы ол Қазақстан аумағында су ресурстарын толықтай мониторинг жасауға қауқарсыз. Яғни көріп отырғанымыздай, Қытай тарапынан су ресурстарына деген сұраныс өте жоғары екен. Оны экологиялық мониторинг жасап, оны бақылау өте жоғары деңгейде екенін көреміз. Ал енді жалпы су ресурстарының бойынша өзеннің экологиялық апатқа ұшырамауы үшін жалпы өзен суының 30% суы экологиялық резерв ретінде сақталуы тиіс. Егер оны біз толықтай 100% немесе 80-90% деңгейде суды толықтай өнеркәсіпте, ауыл шаруашылықта пайдаланатын болсақ, онда ол өзеннің суы толықтай таусылып, ол да арналар кеуіп қалуы мүмкін, экологиялық үлкен апатты жағдайларға алып келуі мүмкін. Экранға назар аударып қарасаңыздар, оқушылар, мына карта бойынша біз, яғни Қытай халқын батысқа көшіру бағдарламасын яғни талдап көрейік. Бұның негізгі мәні қандай? Қытай халқының көп бөлігі мемлекеттің шығыс аумағында орналасқандықтан шығыс аумақ толық интеграцияға айналды, яғни дамудың ең жоғарғы сатысына көтерілді. Енді кезекте мынау халық аз қоныстанған аумақтарға халықты көшіру арқылы халықтың тепе-теңдігін сақтау, яғни орналасу балансын сақтау мақсатында осы бағдарламаны жүзеге асырып отыр. Егер халықтың көп бөлігі осы арқылы батысқа көшетін болса, Такламакан, Гоби шөлдерінің маңайларында үлкен елді мекендер, аудандар қалыптасады және ірі экономикалық аудан орталықтар пайда болады. Бұл арқылы, яғни халыққа су қажет болады. Бұл өз кезегінде Ертіс өзенінің суын осы елді мекендерге пайдалану деңгейі жоғарылай түседі. Сонымен бірге Қазақстан аумағында екінші трансшекаралық өзеннің бірі ол Іле өзені. Ол өзенде осы Қытай арқылы Қазақстанға жалғасады. Болашақта осы негізгі ірі өзендерді осы елді мекендерге пайдалану деңгейі жоғарылайтын болса, Қазақстанда үлкен су ресурстарының экологиялық мәселелер туындайды. Оқушылар, енді Каспий теңізінің және оның маңында орналасқан мемлекеттер бойынша қарастыратын болсақ, яғни Каспий теңізінің суын 5 мемлекет ортақ мүддеде пайдаланады. Олар Ресей, Қазақстан, Түркменстан, Иран және Әзірбайжан мемлекеттері. Оқушылар, ендеше тапсырмаға назар аударыңыздар. Трансшекаралық су ресурстарының негізгі геосаяси мәні қандай? Ендеше жауабына назар аударыңыздар. Яғни ол қамтамасыз ету, су ресурстарын орналастыру, қорғаныс қызметін атқарады және экономикалық даму мен көлік қатынастарында маңызды рөл атқарады.
Оқушылар, бүгінгі сабақта сіздер Каспий теңізі мысалына Қазақстандағы су ресурстарының геосаяси проблемаларын қарастырып, оның шешу жолдарын ұсынуды үйрендіңіздер. Және еліміздің трансшекаралық өзендерін жіктедіңіздер. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар, сабағымызды бастайық. Сабағымыздың тақырыбы 20-шы ғасырдың 20-шы 30-шы жылдарындағы қазақ әдебиеті менен өнерінің дамуы. Бүгінгі сабақта Әміре Қашаубаев пен Қажымқан Мұңайтпасұлының қазақ халқын әлемге танытудағы рөліне баға бересіздер. Музыка өнері қазақ халқының қоғамдық және рухани өмір саласында әрқашанда елеулі орын алды. Дәстүрлі қазақ музыка өнері ғасырлар бойы ұрпақтардың рухани тәжірибесін өзіне сіңірді. Қазақ халқының музыкалық ән өнері кеңес үкіметінің алғашқы күндерінен ақ большевиктік партия қызығушылығын тудырған. Александр Затаевич 1869 жылы дүниеге келіп, 1936 жылы қайтыс болған. Композитор, этнограф, музыка және қоғам қайраткері. 2300-ден аса қазақ халқының әндері менен күйлерін жазып, солардың негізінде қазақ халқының 1000 әні және қазақтың 500 әні мен күйлері атты жинақтар құрастырды. Осы еңбектерінің арқасында өнер шыңына көтеріліп, 1923 жылы қазақ әксірінің халық әртісі атағы берілді. Қазақ халқын әлемге танытқан Әміре Қашаубаев пен Қажымқан Мұңайтпасұлы. Әміре Қашаубаев 1888 жылы дүниеге келіп, 1934 жылы қайтыс болған. Шетелде концерт берген алғаш қазақ әншісі. Әміремен танысқан соң белгілі этнограф Затаевич әншінің талантына тәнті болып, оның өнерін өз елімізде және шетелдерде насихаттаумен айналысқан. Қажымқан Мұңайтпасұлы 1871 жылы дүниеге келіп, 1948 жылы қайтыс болған. 1909 жылғы Германияның Кельн қаласында өткен жарыста латыштың атақты балуаны Вейланд Шульцті жеңіп, бірінші рет әлем чемпионы атанады. 1910 жылы Аргентинаның астанасы Буэнос-Айресте, 1914 жылы Парижде өткен әлем чемпионатында тағы да әлем чемпионы атанады. Енді экрандағы бейнебаянды көре отырып, Әміре Қашаубаев пен Қажымқан Мұңайтпасұлының қазақ халқын әлемге танытудағы еңбектеріне назар аударыңыздар. Қажымқан Мұңайтпасұлы қазақтан шыққан тұңғыш балуан. Ол қазақ халқын әлемге танытқан тұлғалардың бірі. Күрес өнерінің бірнеше түрін жетік меңгеріп, бәсекелестерінен басым түскен Қажымқан әлем чемпионы атағына қол жеткізген тұңғыш қазақ спортшысы. Қара күштің иесі атанған батыр бабамыз теңдессіз өнерімен жер шарының 54 мемлекетін аралап 48 медаль алған. 1927 жылы Қажымқанға Қазақ даласының батыры атағы берілді. 1925 жылы Қазақтың жезтаңдай әншісі Әміре Қашаубаев Парижде өткен дүниежүзілік көрменің этнографиялық концертіне қатысып, ағаш аяқ, дударай, қара торғай, қызыл бидай, үш бидай әндерін орындады. Қазақ әншісінің өнеріне тәнті болған француз халқы оған жоғары баға берді. 1927 жылы Германияның Франкфурт қаласында өткен дүниежүзілік музыка көрмесінде ән айтқан Әміре Қашаубаевты тыңдағысы келген халық көрме аяқталғаннан кейінде жібермейді. Дарынымен ән сүйер қауымды тәнті еткен Әміре гастрольдік сапарын ұзартып, Германия қалаларын ұзақ уақыт аралап өнер көрсетеді.
Қазақ музыкалық драматургиялық өнері 1930 жылдан бастап қарқынды дами бастады. 1934 жылы Қазақ драма театрының жанынан музыкалық театр ашылып, оның бірінші қойылымдары Әуезовтың Айман Шолпаны мен Майлиннің Шығаның белгісі болды. Музыкалық театрдың әртістері Байсейтова мен Жандарбеков, Биші Жиенқұлова даңққа бөленді. Театр өнерінің дамуы 1920-1930 жылдардағы репрессияға қарамастан Қазақстанда мәдениет жетіліп, онда әдебиеттің дәстүрлі және драма жанрлары дами түсті. 1926 жылы қаңтарда Қызылордада тұңғыш кәсіби қазақ театры ашылды. Онда Әуезов, Шанин, Қожамқұлов және басқа да дарынды драматургтер, режиссерлар, әртістер өнер көрсетті. Кино өнері Алматы қаласындағы Восток кино тресінің бөлімшесінің ашылуыменен басталады. 1920-1930 жылдардағы Қазақстанның сол кездегі тіршілігін көрсеткен «Дала әні», «Жұт», «Қаратау қазынасы» бүліншілік фильмдері түсірілді. Бұл фильмдер ұлттық кино өнерінің қалыптасуына ықпал етті. Сурет өнері. Сол уақыттағы белгілі суретшілердің бірі Николай Хлудов болды. Ол өзінің еңбектерінде қазақтардың тұрмыс салты мен әдет ғұрпына қатысты мол материал жинақтап, өз суреттерінде бейнелейді. Қазақстанның тұңғыш кәсіби суретшісі Әбілхан Қастеевтің керемет туындылары жарық көрді. Қазақ көркем сурет өнерінің қалыптасуы мен дамуы, Қазақстан көркем сурет мектебінің өзіндік даму жолы оның есімменен байланысты. Әбілхан Қастеевтің туындыларында ұлттардың ерекшеліктері, адамның жан дүниесі және қазақ халқының салт-дәстүрлері шынайы бейнеленеді. Соғысқа дейінгі кезеңде Ысмайылов, Қожахмет, Құлахмет Қожықовтар, Сәрсенбаев, Таңсықбаев сияқты қазақ суретшілері жұртшылыққа кеңінен танымал болды. Жалпы 1920-1930 жылдары қазақ өнері ірі жоғарғы деңгейде дамыды. 1936 жылы Мәскеуде өткен қазақ әдебиеті менен өнерінің 10 күндігі өтті. Енді экрандағы бейнебаянды көре отырып, 1936 жылы Мәскеуде өткен қазақ халқының әдебиеті менен өнеріндегі жетістіктеріне назар аударыңыздар. Мың 1936 жылы Мәскеуде қазақ мәдениетінің 10 күнді өді. Сахна шымылдығы ашылғанда зал сілті дейтін ат. Төрде алты қанатты киіз үй. Іші түгел ұлттық қолөнер шеберлерінің бұйымдарымен безендірілген. Әсте Мәскеу халқының алдына қазақ халық өнерінің музейі қойылғандай әсер қалды. Осындай керемет сахнаға шыққан өнерпаздардың өнері болса, жаңағы әсерден де асып түседі. Күміс көмей бұл әнші Күләш Байсейтованың дауысы, Шара Жиенқұлованың мың бұралған билері, Ахмет Жұбанов жетекшілік еткен халық аспаптар оркестрі ешқандай нотаға қарамай күмбірлетіп күй төккенде тыңдарманның төбе құйқасын шымырлатады. Енді бүгінгі сабақтағы білімдеріңізді тексеру мақсатында тапсырмалар бөліміне көшейік. Бірінші тапсырма. Әміре Қашаубаев пен Қажымұқан Мұңайтпасұлының қазақ халқын әлемге қандай жетістіктерімен танытты. Сіздерді дұрыс жауабын жазды деп сенемін. Әміре Қашаубаев 1925 жылы Парижде, 1927 жылы Майндағы Франкфуртта концерт берген тұңғыш қазақ әншісі. Қажымұқан Мұңайтпасұлы қазақтан шыққан тұңғыш кәсіби балуан. Бәсекелестерінен басым түсіп, әлем чемпионы атағына қол жеткізген тұңғыш қазақ спортшысы.
жер шарының 54 мемлекетін аралап, 48 медаль жеңіп алған. 1927 жылы Қазақ АКСР Орталық Атқару Комитеті президиумы Қазақ даласының батыры атағын берді. Екінші тапсырма. 1936 жылы Мәскеудегі Қазақ өнері менен әдебиетінің 10 күндігінде өнер көрсеткен әртістерді жазыңыз. Сіздерді дұрыс жауабын жазды деп сенемін. Байсейітова, Жиенқұлова, Жұбанов және тағда басқалары. Үшінші тапсырма. Қазақстанның тұңғыш кәсіби суретшісі Әбілхан Қастеевтің еңбектерінің ерекшеліктерін сипаттаңыздар. Сіздерді дұрыс сипаттады деп сенемін. Қазақстанның тұңғыш кәсіби суретшісі Әбілхан Қастеев еңбектерінің ерекшеліктері, Қазақ көркем сурет өнерінің қалыптасуы мен дамуы, Қазақстан көркем сурет мектебінің өзіндік даму жолы оның есімімен байланысты. Акварельмен салынған туындылары ескі және жаңа тұрмыс деген топтама ретінде белгілі. Туындыларында ұлттық ерекшелікке, адам жанына терең үңілуге, тарихқа, халықтың салт-дәстүріне деген шынайы көзқарасы байқалады. Оқушылар, сіздер бүгінгі сабақта Әміре Қашаубаев пен Қажымұқан Мұңайтпасұлының қазақ халқын әлемге танытудағы рөліне баға бердіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі білім алаңында кездескенше.